Міне мынау еліміздің картасы. Жеріміз үлкен, әлемде 9-шы орындамыз деп мақтанамыз. Осы кең шалқар жерді қазақтың жері ретінде бекітіп ұстап тұрған мына шегелер. Әр шеге бір ауыл, бір азамат. Шегелерді былайша суырып алсақ, сол ұлан-ғайыр жерді қорайтын, күзететін, қасиет тұтатын ауыл азайып, ен дала қаңырап, осы қалады. Кейінгі кездері болашағы жоқ ауылдар көбейіп барады елімізде. Ауылдарды сақтап қалудың жолы оларды бір-біріне қосып, ірілендіру дейді. Бірақ ол үшін мектебі мен ауруханасы болуы керек. Бар жоғы 10 түтін қалған ауылға миллиондарды жұмсап, әлеуметтік нысандарды салу қаншалықты тиімді. Өкініштісі сол ауылдарды ірілендіріп, бір-біріне қосуды көздейтін арнайы бағдарлама жоқ елімізде. Ал шықпа жаным шықпамен отырған жергілікті бюджет ондай қаржыны қайдан алады? Тақырып түйінің қызылжарлық тілшіміз Гүлмира Тасболат қызы тарқатады. Қызылжар өңірінде Островка деген ауыл бар. Қазіргі күйін атауды айтып тұрғандай, бар жоғы 13 үй. Аудан орталығынан небәрі 12 шақырым жерде орналасса да, тұрғындар өздерін аралда қалғандай сезінеді. Өйткені халықтың көбі баспаналарын тастап көшіп кеткен. Ал туған жерін қимай жүрген бірен-саран азаматтардың бірі Болат Байтелесов. Ол әйел екеуі осындағы шаруа қожалығында жұмыс істейді. Қыста күзетші, жазда механизатор. Жыл 12 ай тұрақты жұмысы болғандықтан ешқайда көшкісі жоқ. Да нет, не поеду я всё равно никак. Азын аулақ мал ұстаймын, жұмысым бар. Қартайғанда қаңғырып қалам ба деп қорқам. Ауылға электр энергиясы тартылған. Соған рахмет. Жалғыз ермегіміз теледидар ғана. Бәрі көшсе кете берсін. Мен осы жерде қаламын. Ал Колосовтар отбасы керісінше, тұрмысы түзу ауылға қоныс аударсақ деп армандайды. 80-нің сеңгіріне шыққан әкесі мен қартайған шешесін қайда апарарын білмеген Алексей, лаж болса да аудан орталығына көшкісі келеді. Өйткені екі қолға бір күрек таппаған соқталдай жігіт әке шешесінің зейнетақысына қарап отыр. Сейчас дома там дорогие в Пресновке. Аудан орталығы Пресновкаға көшетін шамамыз жоқ. Ол жерде үй қымбат, ал мында жұмыс жоқ. Балық аулап күн көреміз. Жазда жауын, қыста қар жауса, ауылдан шыға алмаймыз. Қарттар жиі ауырады. Оларды ауруханаға апару мұң. Дәрі-дәрмек те сатып алатын жер жоқ. Ауылда мектеп, мәдениет үйі, балабақша, дүкен, дәріхана деген атымен жоқ. Ауыз суды аудан орталығынан тасып ішеді. Тас жолдың да тозығы жеткен. Қыста қалың қар жауса, ары-бері қатынау қиын. Кезінде 200-дей үйі болған ауыл орталық жылу жүйесіне қосылған еді. Ал тұрғындар фаун фермасы мен құс фабрикасында жұмыс істеді. Мектеп пен балабақшадан бөлек спорт кешенінде болыпты. Қазір сол ғимараттардың бәрі қирап жатыр. Қоныс аударушылардың алғашқы легі ауылдан 90-шы жылдары кете бастапты. Басы Германияға, Ресейге және Украинаға көшкен. Кейін мектепте бала саны азайып, білім ордасы мүлде жабылып тынғанда ауылдықтар бұл жерден жаппай қоныс аудара бастапты. Осы Жамбыл ауданында Островканың күйін кешкен тағы 5 ауыл бар. Олардың екеуіндегі тұрғын саны 10-ға да жетпейді. Сондықтан оларды биыл өзге елді мекенге көшіру жоспарланып отыр. Бірақ көшті қомдауға қаржы жоқ. Мысалы, мынау оңтүстіктен келген жанұяларға, оларға субсидия үй сатып алуға қаражаттар бөлінеді бюджеттен. Ал бұл кісілерге ондай мен қамтылмаған. Сондықтан ол көшу жағынан біз тура бюджеттен ақша бөліп көшіре аламыз деп айта алмаймыз. Ол енді шындығы. Солтүстік Қазақстан облысында 666 ауыл бар. Мұндағы тұрғын саны 500 мыңнан астам. Ал 106 ауылда адам саны 50-ге де жетпейді. Сондықтан ауыл аймақтарды дамыту бағдарламасына сай атқарылып жатқан оңтайландыру шарасы 3 кезеңге бөлініп, былтырдан бері жұмыс істей бастады. Жоспарға сәйкес алғашқы кезеңде, яғни 2017 жылы облыста 4 ауыл жабылды. Ал биыл 38 ауыл таратылуы тиіс. 2019-20 жылдары теріскейде тағы да 64 ауыл жабылып, оның тұрғындары ірі елді мекендерге көшіріледі. Бірақ бұл жұмысты атқаруға үкімет тарапынан арнайы бағдарлама да, қаржы да қарастырылмаған. Специальной такой программы нет. Болашағы жоқ ауылдардағы жұртты көшіріп алуға негізделген бағдарлама жоқ. Бәрін аудан бюджетінен жергілікті билік өздері шешуі тиіс. Алдымен ауыл тұрғындары арасында жиын өткіземіз. Сонан соң бұл мәселе аудандық мәслихаттың күн тәртібіне шығарылады. Сол жерде шешім қабылданса, қаржы да бөлінуі тиіс. Ешкім күштеп көшірілмейді. Ата заңға сәйкес қаламын дегендер сол жерде қалады. Болашағы бұлыңғыр ауылдарды көшіруге аудандық бюджеттің қауқары жетпейтіні белгілі. Өйткені біз барған Жамбыл ауданында жабылуы тиіс 5 ауылдан 40 шақты отбасы көшірілуі керек.
Аудан орталығы Пресновкадағы баспана бағасы орта есеппен 3 миллион теңге десек, 40 үй сатып алуға 120 миллион теңге қажет. Мұндай қаржыны аудан бюджеті көтер алмайды. Гүлмира Тасболатқызы, Андрей Масан, Аптап.